Bugün sebebi bu ben özümde sonday bir karakterim var. Münez kulkumuz. Bir bu elime kanday paydamdı tigizemen degen zat men köp kıynaytın edi. Sodan eñ birinşi so eñ birinşi ustazım Sapar Niyazova Maral apa degenge şakirt tüskön men. Sodan köp zatlar üyrengen men. Кенен бурунлары эсеп калатын болсак, текке бир тис алуу эле. Мен сол вакыттар көп ойлонот, мен куру тис алып, тис алуу эмес, башка да бир жаңылыклар жок экен, деген затлар көп кыйнайтын эле. Сонун мен сол нелерме жетиштим, Кудайга шүгүр. Элем иштеп атырбыз. Сол маган эң үлкөн түрткү болду. Сол өзүмдүн үстүндө иштеп деген зат. Соған ең бірінші Ташкент қаласында болған семинарға бардық үлкен. Сонда көп жаңалықтарды көрдік. Сол жаңалықтардан көп затлар алып, кейін өзім ашуға мәсәр болды. Ұлыма алғанда бизнес бастауда болсын, ұлыма іскерлікті жолға қоюда болсын. Дараматтың рөлі қаншалық дәрежеде ахметлі? Һәм сіз бастаған әне осы бизнес қанша дараматпен басланған, қандай қиыншылықтар болған? Бұл бизнесіміз ең бірінші, мен келе кеше күнде ядымда өкілдерді ұмытпаймын. Ең бірінші алдылар микромотор деген болатын еді. Микромоторды 150 мың сомға сатып алғанмын. Маған сол бір сондай ценный зат еді. Ол қымбат баға зат еді. Сөйтіп кейін онағаннан кейін Қарызүг районында бұрынғы креслоларды Устриц дейтін еді. Қарызүг районына барып біреудің тауық қорасында жатырған Устриц деген машина кресін алып келдім. Ең бірінші 260 мың сомға. Сол келіп тазалап, ол енді тым ашынарлық алатқа келіп қалған. Соны келіп тазалап, бір елем өзім кайфиятым көтерілді. Кейпиятым көтерілді. Ұлыма ағамызға кетеді бір 400 мың соммен бизнесті бастағанбыз да басында. Банкрот жағдайлары болған ба мәселе? Бұл стоматологияда басынан банкрот деген затлар жазылмаған, бұда текке прибыль деген зат жазылған. Бұл банкрот дегенде енді егер біреу зат сатса, заты өтпей қалса, не қылса банкрот болуы мүмкін. А біз енді адам заты бар екен, қызмет көрсете береміз. Ол еш не қылмайды, өлмейтін кәсіп. Істесең, рауласаң, мүйесі бар. Сіздің командаңызға тоқталып өтпекшімен, енді бағана кегерлі бері қарап отырған, Тикарынан жастар кіріп шығатып та, яғни сіздің клиникаңызға. Тәжірибеге қаншалы дәрежеде сіздер әтібар қаратасыз, себебі біз білеміз жастар болатұғын болса, енді бәрібір тәжірибесі кемірек болады. Не үшін әйне клиникаңызда жас кадрларды жинағансыз? Себебі менің өзімде бұл зат өткен, себебі біздер 40-қа шамаласқан уақытымызда бизнес бойынша оқып басладық. Себебі өзі 40-тан кейін адамның өзгеруі қиын қатты. Соның үшін жас үлкендерді өзгерту қатты қиын. Бұл бизнесте басынан жастармен басласаң зор. Кейін бұл тәжірибесіне келетін болсақ, жақсы сұрау бердіңіз. Тәжірибесі біздер бұлармен отдельно өздерімен шұғылданғанбыз, жеке өздерімен. Әр несіне керек терапиядан болса, отдельно спикерлер шақырып тайырлатқанбыз, өздерінің үстінде істеткенбіз, контрол қылғанбыз. Тез-тез әрекет қылып, бұларды жақсы жағдайға жеткіздік. Бұрылары жылап, ординатураны оқып болғаннан кейін, неде жүретін еді, жаңағы. Оқудан кейін бір жыл тайырлықта жүретін еді. Біздердің мақсатымыз ондай емес, аз данный уақытта тезірек тайырлау үшін өзі специально ішкі академия түзіп жатырмыз. Сол академия оқыту үшін. Енді неше жыл тәжірибеге ие бизнесмендерсіз, керек болса шипагерлерсіз. Бүгінгі
бизнес басай жақын салаларға айтып өтін. Сіздер қайсы қателерді қылғансыз, сол қателерді қылмағаныңызды бәлкім бір тезірек осы жағдайға, осы дәрежеге ертерек ерскен болар едік деп ойлайсыз. Хам, қандай қателерді қылмау керек деп ойлайсыз? Енді бизнес бастап отырғандар. Менің енді бизнес бастап отырғандарға мәслихатым міне, сол 2021-ден 2020 жылға дейін бір өзім істеп келгенмін. Кейінгі міне өз бизнес нелерінде оқып, сабақлар алып, 2024-ке дейін міне 4 филиал ашуға мәслихат болдық. Мен жастарға демекшімін, бұл бизнес пулмен басланбайды, бизнес іліммен басланады. Сол елім өзінің іліміне пул түксе, жақсы болады деп ойлаймын. Demek siz ең дәстеп ілімге пул тігуді, инвестиция тігуді мәслихат етесіз. Аха, жоғарыда сөйлеп бастағанды берісілердің пиар мәселесіне тоқталып отырды. Келін пиарыңыз хақында тоқталып өтіп, өзі стоматологияға соншалы дәрежеде пиар керек пе? Енді сондай бір дәуір болды да. Сол жылдар бойында бір ең замана көй, ең-еңді шығып отырған нелерді инвестиция қылып пыртырып отырған болдық. Бірақ сондай бір дәуір болды, бір тұрыста кетіп бара тұрғандай болдық та. Жаңалықтар кірілмей қалды. Сол уақытта ізленіп басладық. Не себептен біздер бір тұрыста кетіп бара тұрмыз? Бір жерде қате қалып отырмыз ба? Я біліміміз жеткен жеріне келдік па? Тоқтап қалдық па? Сол жерге келіп деп. Содан кейін біз ізленіп жүріп, бизнесті басқару бойынша білімдерді алып басладық. Сол алып басылаған кезімізде біздер сондай түсінікке ие болдық. Сонша ең соңғы нелерді әкелгеніңізбенен халық неше адам саны нешеу, олардың көпшілігі білмейтұғын түсіндік. Тек біздердің тұрақлы пациентлеріміз біледі, қалған халқымыз білмейді. Сол себепті біздер енді рауырланған мемлекетлерге қараған кезде келешегіміз маркетингке келіп тақалады екен. Бара-бара бәрібір де бұл халық қызметінде жүрпіз деп айтамыз, бірақ түпкіріне келген кезде бұл да бизнес болып есептеледі екен, и бұл да маркетингке тақалады екен. Сондай уақытлар болатын еді, документтерімді алып келіп лақтыратын едім. Болды, мен бармайман, есіктерін қақпайман деп. Ертесі күні документтерімді жинап-жинап, марапатты беріп шығарып жіберетін еді. Бір жылда, 2011 жыл, Ташкент қаласына барып алып, лицензиямызды алып болып, сол жерде жаңағы барып жуып, сөйтіп қайтқанбыз. Қуанышымыз сондай дәрежеде шексіз болды. Келгенде әзіргі уақытта, мәселен, документ құжаттастыру демнің арасында бітіп отырыпты. Себебі перечень документов дейміз ғой.
söz atlar kısqartıldı. Köp zatlar onlayn boldu. Hem de baras bir aynadan zayavka beremiz. Söz zayavka arqalı köp arza toldıramız. O sol arqalı kerekli mekemelerge barat, kerekli mekemelerin dalalatnama berilet. Keyin günesinde lisenziya toldurulup, tek kelip sürtke tüsürüp, tekserip, hamme zat toğru kele ma, toğru kelmey ma, sol zat tekserip ötüp ketet. Sonra lisenziya beret. Қазір көп затлар жеңілдестірілді. Жүзе зор Аламұрат ағам, Хобат апа, біз сізге мазмұнлы қала берді, пайдалы сөйбет үшін өзімізге де ашылығымызды білдіреміз. Сіздің бизнесіңіздің, сіздің сол Алпамыс стоматологиясының елі дәрі қожалануында тасқын табыстар тілейміз. Рахмет. Саламат.